Қазақстан Республикасы ұлттық гвардиясының барлық құрамында жазғы оқу кезеңі басталды. Осыған байланысты Шығыс өңірлік әскери қолбасшылығында салтанатты сап құру рәсімі өтті. Оқу үрдісі кезінде әскерлер арнайы тапсырмалар орындап, өз біліктіліктерін арттыратын болады. Түрлі кедергілерден өтіп, денелерін шынықтырып, мергендіктерін шыңдайды. Үш ай көлемінде осындай дайындықтан өтетін әскери қызметкерлер қазан айында арнайы комиссия алдында сынақ тапсырады. Қолбасшылардың айтуынша, қысқы оқу кезеңінде 900 әскери қызметкер сынақты үздік бағаға тапсырып шыққан. Жалпы екі кезеңді оқу барысына қатардағы жауынгерлерден бастап, генералдарға дейін қатысуға міндетті. Жаңа оқу жылына байланысты көптеген дене шынықтыру жаттығуларын өткіземіз, және де атыс өнер дайындығы жөнінде сабақтар жүргіземіз, және де мемлекет құқық дайындығы жөнінде сабақтар жүргізіледі. Әсіресе біздің қолбасшымыз айтып өткендей, біз атыс өнер дайындығына көптеген көңіл бөлеміз.